сәлеметсіздер ме сіздермен заңғар ағай бүгінгі видеомызда алтыншы сынып математика бжб нөмірі бір екінші тоқсан бжб нөмірі бір видеосын кішкене кешігіп салып жатырмын бірақ әлді де жазбаған оқушылар болса әлі де дайындалу керек болса қарасаңыздар пайдалы болады деген ойдамын бірденнен бжбек екі видеосында салатын боламын енді сұрақтар легі осындай төрт тапсырма осы тапсырмаларды қазір сіздерге түсіндіретін боламын соңына дейін қарауға тырысыңыздар достарыңызға жіберіңіздер бастайық бірінші тапсырма есептеңіз дейді мына берілген өрнекті қазір есептеуіміз керек берілгенін мен жазбай ақ қояйын жалпы қадам қадам бойынша орындайық яғни бірінші қадам мынау жақшаның ішін орындау болсын бірінші қадамымыз екінші қадам мынау азайтуды орындау болсын сосын кейін бөлу көбейту амалдарын орындаймыз жарайды бірінші қадам минус екі қосылған бір бүтін он екіден жеті енді бұл жерде қараңыздар таңбалары әртүрлі иә екінің таңбасы минус бір бүтін он екіден жетінің таңбасы плюс біз бұл жерде модулі үлкеннен модулі кішіні азайтуымыз керек негізінде яғни екіден біз бір бүтін жетіден он екіні яғни модуль үлкеннен модулі кішін азайтамыз да бірақ шыққан санның алдына минус таңбасын қоямыз өйткені жауабы бізде минус болады түсінікті ғой енді жақшаның ішінде екіден бір бүтін он екіден жетіні азайта берсек болады біз қалай жасақ болады екіні былай жазамыз екіні бір бүтін он екіден он екі деп жазып аламыз азайтылған бір бүтін он екіден жеті натурал саннан осындай аралас санды азайту үшін біз натурал санымызды аралас санға айналдыруымыз керек ол үшін бірді азайтамыз да бөлшек бөлігіне мынау келесі бөлшектегі бөлімінде тұрған санды қайталап жазып қоямыз қазір бізде 12 екіні он екіге бөлсек бәрібір де бір шығады бірге бірді қоссақ екі шығады сонда екеуінің айырмашылығы жоқ есесіне қазір бірден бірді азайтатын болсақ нөл ал он екіден он екіден он екіден жетіні азайтатын болсақ он екіден болады бес мінекей алдында мына минус таңбасын ұмытып кетпейміз демек минус он екіден бес болып тұр енді екінші қадам бұл жерде бізде 8-ден, сегізден үштен азайтуымыз керек алтыдан бірді дан бір енді алты мен сегіздің ортақ бөлімі бізде 24 болады. 24-ті 8-ге бөлсек үш жиырма төртті алтыға бөлсек болады төрт толықтауышы көбейткіштерін көбейтеміз үшке үшті көбейтсек тоғыз азайтылған төртке бірді көбейтсек 4. сонда 24 төрттен бізде бес деген жауапты алып тұрық енді келесі үшінші қадам деп қой. осы бөлу көбейту амалдары біздің үшінші қадам бірінші жақшадан шыққан минус он екіден бес бөлінген екінші жақшадан шыққан жиырма төрттен бес сосын барып көбейту мына жерде төрт бүтін үштен бір төрт бүтін үштен бір ә жарайды әзірге аралас сан түрінде жаза берейін енді бөлуді көбейтуге жалпы 12 екіден бес мынау екі бөлшек санды бөлу дегеніміз мына жерде мына жиырма төрттен беске бөлу дегеніміз соның керісіншесі бестен жиырма төртке көбейту екеуі бірдей яғни былайша айтқан кезде бөлуді көбейтуге айналдырып мына екінші бөлшектің алыммен мен бөлімінің орындарын ауыстырамыз бестен жиырма төрт деп сосын мына төрт бүтін үштен бірді бірденнен аралас санда жай бөл, ө, дұрыс бұрыс бөлшекке айналдырайық төрт жедег 12, он тағы да бірді көбейтетін болсақ он үш болайын деп тұр енді қысқартуларды орындайық бес пен бес қысқарады бір қалады 24 төрт пен он екіні он екіге қысқартсақ болады он екіні он екіге бөлсек бір жиырма төртті он екіге бөлсек екі қалғандары қысқартылмайды сондықтан минус дейміз дағы ғана көбейтеміз бір көбейту бір көбейту үш бізде үш болады бір көбейту екі көбейту он бізде болады 26. Қайдадан қайтадан аралас санға айналдырып жазып қояйық үш жердегі жеті жиырма үш жердегі үшім жиырма төрт жердегі үшім жиырма жеті болып кетеді сонда сегіз жердегі үшім жиырма төрт оғнн екіні қоссақ жиырма алты сонда есебіміздің жауабы осы минус сегіз бүтін үштен екі болады мінекей қарапайым амалдарды орындадық келесі тапсырмаға өтейік екінші тапсырма өрнектің мәнін табыңыз дейді өрнектің өрнекті жазайық қандай өрнек берілген нөл бүтін жүзден ә, жиырма үш периодында жеті мына жақшаның ішінде тұрған ол периоды деп айтылады қосылған төрт жүз елуден қырық үш дейді төрт жүз елуден 43. Ал бөлшектің бөлімінде 0 бүтін 10 5 периодында 61 берілген азайтылған 495-тен 113 саны берілген. Сонда бізді қазір не жасау керек біз? Біз қазір мынау периодтың түрінде берілген санды мұнандай жай бөлшек түріне айналдырамыз. Яғни қосылған 450-ден 43 жазылып қойық мынаны қалай жазамыз нөл бүтін болғаннан кейін бірден ен бөлшек саламыз бүтін бөлігі жоқ енді былай жасаймыз ә, біз бөлшектің алымына бөлшектің алымына былай түсіндірейін мына үтірден кейінгі барлық сандарды жазамыз яғни 237, жүз жеті екі жеті азайту дейміз дағына балалар үтір ә, мен жақшаның арасындағы санды жазамыз яғни сыртында тұрған 23 ал бөлшектің бөліміне жақшаның ішінде тұрған сандар тоғыз болып түседі яғни yani бір сан болса ол бір тоғыз болып түседі ал жақшаның сыртында тұрған мына екеуі ол ол е нөл болып түседі мінекей келесіде тура солай орындалады қараңыздар жақшаның ішінде екі сан ол бізде екі тоғыз болып түседі жақшаның сыртында бір сан ол бір нөл болып түседі тура жаңағындай орындаймыз яғни yani, үтірден кейінгі бүкіл сандар 561 болса 561-ді жазамыз. Аз айту деймізді ағына, өтірмен жақшаның арасындағы сан Ол бізде 5. Яғни 5 жазамыз. Аз айтылған, кеттік. 495 тен 113. Менеке осыны қазір Ө, орындаймыз. ара қарай ешқандай қиындық тудырмау керек. 900-ден неше болайын деп тұр? 900-ден, біз қазір 237-ден азайтамыз 23-ті. Болады 214. Қосылған деп мынау 450-ден 43-ті қайтадан жазу керек болып тұр. Так, мына жерде қанша 990 561-ден азайтамыз 5-ті. 556. 556. Азайтылған 495-тен 113. Енді ортақ бөлім келтіруіміз керек немесе мына мына бөлшектің алымында 2 екіге көбейтсек болады екеуінің алымдары тоғыз жүз болу үшін мына жерде де солай екіге көбейтсек болады немесе керісінше мына алымында бөлімін 2 екіге қысқартсақ болады соны қайсысы ыңғайлы қазір көрейік біз екіге қысқартайық екі жүз он төртті де тоғыз жүзд де екіге бөлейік сона шыққан сандарды қайтадан жазамыз шыққан сандарды қайтадан жазамыз тоғыз жүзді бөлсек әрине төрт жүз елу екі бөлсек екіге жүз жеті қосылған төрт жүз елу қырық мына жерде де солай алымын бөлімінде бөлімін де екіге бөлейік тоғыз жүз -да тоқсанды екіге бөлсек төрт бес келесі бес жүз алтыны бөлетін болсақ екіге екі жүз сегіз сонда көріп тұрғандарыңыздай ортақ, ортақ бөлімдер бірдей болды Бірденен азайтып жазсақ болады қараңыздар төрт жүз болғандықтан мен төрт елу деп жазамын ортақ бөлімдер жүз жетіге қырық үшті қоса саламын жүз жеті қосылған қырық болады жүз елу енді қараңыздар мына санды яғни мынау осыны бөліп жатырмыз ғой мына санға соны бірден былай жазып қояйын бөлейін деп жатырмын ортақ бөлімдері 995, жүз ден бес екі жүз мен азайта саламын жүз он үшті болады екен тура жаңа айтқандай бөлшектерді бөлу дегеніміз оның керісіншесіне көбейту сондықтан төрт жүз елуден жүз елу көбейту дағына алмастырамын орындарын жүз алпыс бөлшектің ә, бөліміне төрт жүз тоқсан енді алымына енді қысқартуларды орындасақ болады бұл жерде мынау жерде жүз елу мен төрт жүз қысқарып кетейін деп тұр төрт жүз елудің өзін бөлетін болсақ жүз елуге үш шығады былайша айтқан кезде үшке қысқартамыз ой жүз елуге қысқартамыз жүз елуді жүз елуге бөлсек бір төрт жүз елуді жүз елуге бөлетін болсақ үш енді 165 пен 495-ті көрейік қалай қысқартсақ болады Отағы тағы да 165 алпыс өзіне қысқартып жіберуге болады екен мына екі санды 165 алпыс беске бөлеміз жүз алпыс бесті жүз алпыс бөлсек бір 495 жүз тоқсан бесті беске бөлетін болса, үш көріп тұрғандарыңыздай бірге үшті көбейтетін болсақ үш үшке бірді көбейтетін болсақ үш үшті үшке бөлетін болсақ бір есебіміздің жауабы бір шығады міне балалар осындай тапсырма түсінікті болса достарыңызға міндетті түрде жіберіңіздер келесіне өтейік үшінші тапсырма мына берілген өрнек көбейтудің үлестімділік қасиетін орындалатынын тексеруіміз керек қандай қасиеті үлестірімділік қасиеті берілген яғни аға бұны, қосып сосын кейін барып с ға көбейткеннен немесе а мен с б мен с ны көбейтіп барып екеуін қосқаннан айырмашылығы жоқ енді орындарына қойық, а ның орнына нөл бүтін оннан екі қосылған қосылған б ның орнына мынау минус нөл бүтін оннан жазамыз мінекей өздерін жаздым бірақ мына плюс және минус таңбалар қатар тұрып қалғандықтан біз мынаны жақшаға алуымыз керек мына жерде а плюс өзі жақшаға алынып тұр көбейтілген сыртында с көбейту минус нөл бүтін оннан бес көбейту таңбасы мен минус тағы да қатар тұрып қалғанды жақшамен жазамыз келесі аға ға ц көбейт дейді нөл бүтін оннан екіге көбейт дейді ц ны мына біздің минус нөл бүтін оннан бесті қосылған б ға ц ны көбейт дейді б бізде минус нөл бүтін оннан үш ал ц бізде минус нөл бүтін оннан бес тексерейік шынымен де тең болады ма екен мына жерде жақшаны ашып жібереміз нөл бүтін оннан екі қосу және азайту яғни плюс пен минус бізде минусты береді минус нөл бүтін оннан деп қоямыз қазір осы шыққан санымызды біз минус нөл бүтін оннан беске көбейтеміз тең мына жерде онша емес болып қалды иә нөл бүтін оннан бес деп әдемілеп жасайық. тең так нөл бүтін оннан екіге нөл бүтін көбейтуіміз керек болады бізде нөл бүтін беске екіні көбейтсек он болады сонымен нөл бүтін оннан қалады ғой минус таңбасы қалады минус нөл бүтін оннан бір деп қоямыз ал мына жерде плюс болып тұра береді өйткені минусқа минусты көбейтсек қазір бәрібір де плюс сан шығады нөл бүтін үшке көбейту керек нөль бүтін оннан бесті әрине беске ке он бес сонымен нөл бүтін жүзден бес болайын деп тұр нөль бүтін оннан екіден нөл бүтін үшті азайтатын болсақ модуль өлкенне модульді күшін азайтамыз ғй нөл бүтін оннан үштен нөл бүтін минус таңбасын қоямыз яғни минус нөл минус нөл бүтін оннан бір көбейтілген минус нөл бүтін оннан бес енді мына нөл бүтін оннан бір плюс бүтін жүзден он тағы да модулі үлкеннен модулі кішінін азайту керек бұл жерде он бес жерде мына жақта бір ғана сан болып тұр үтірден кейін егер бұндай жағдайда бұндай жағдайда мынау үтірден кейінгі санның жаңа бір нөль қоссаңыздар болады сол кезде бізде он бестен онды азайтамыз деген сөз 15 он бестен онды -да азайтатын болсақ бізде бес ә, қалады ғой нөл бүтін жүзден ә, бес деп жазамыз сонда плюс нөл бүтін жүзден бес боладығой плюс нөл бүтін жүзден бес шыныменде мына жерде нөл бүтін оннан бір мен нөль бүтін оннан бесті көбейтетін болсақ нөл бүтін жүзден бес шығады минусқа минус көбейткеннен кейін плюс болады ғой мінекей сонда теңдіктің екі жағы орындалды екі жағы тең болды соны тексердік шыныменде теңдік мына үлестірімді қасиеті дұрыс орындалады екен мына бірінші а мен қосып барып с ға көбейткеніміз тиімдірек болады кей жағдайларда мінекей балалар осындай тапсырма келесіне өтейік төртінші тапсырма Алихан бір сан ойлады ол саннан минус нөль бүтін оннан бесті алып тастады мына жерде Ә, минус кейде тере секілді сызықша секілді көрініп қалады бірақ басқа сандарда қараймыз ол кезде яғни мына жерде бір бүтін оннан екі ешқандай сызықшасыз жазылып тұр сондықтан мынау бізде минус сан деген сөз сонда алихан бір сан ойлады ол саннан ә, минус нөль бүтін оннан бесті алып нәтижесіне бір бүтін оннан екіге көбейткенде жеті бүтін оннан екі саны шықты алиханның бастапқы қандай сан ойлаған еді дейді яғни алиханның ойлаған санын біз белгісіз x деп аламыз міне x ол саннан аламыз минус нөл бүтін оннан бесті мынау аламыз деген сөз мына біздің минус екі таңба қатар келіп қалғандықтан біз жақша қойып қоямыз сосын нәтижесіне бір бүтін оннан екі көбейтілді дейді енді мен мына жерге бірденн көбейту бір бүтін оннан екі деп қоятын болсам мен тек қана нөл бүтін оннан беске көбейткендей болып қалам. бізге нәтижесіне көбейту керек қой сондықтан жақшаға аламын міне азайтып азайтып болғаннан кейінгі санға бір бүтін оннан екіні көбейтіп жатырмын көбейткенде шығатын санымыз бізде жеті бүтін оннан екі дейді мінекей сонымен орындаймыз ары қарай жақшаны ашсақ болады екі минус плюсті беретін білесіздер X қосылған нөл бүтін оннан бес мінекей енді мынау көбейту бір бүтін оннан екі теңдіктің оң жағына бөлу болып өтеді жалпы менің түсіндіргенім бойынша теңдеу шешу дегеніміз иксті тазалау яғни yani, теңдіктің сол жағында тек қана икс қалу керек солы біртіндеп құтыла береміз дәл қазір мен бір бүтін оннан екіден құтылып оны оң қалай құтыламыз оң жаққа жібереміз қарама қарсы таңбамен таңбамен емес амалмени yani, көбейту амалы болса бөлу амалы болып өтеді егер бөлу амалы болса көбейту амалы қосу амалы болса азайту амалы деген секілді сонда x қосылған нөл бүтін оннан бес енді жеті бүтін оннан екіні бөлеміз бір бүтін оннан екіге немесе жетпіс екіні он екіге бөлсек те болады ол алты шығады енді x ті тазалау үшін мынау қосу нөл бүтін оннан бесті сіздер білесіздер азайту нөл бүтін оннан бес қылып теңдіктің оң жағына өткіземіз сонда ик тең алты азайтылған нөль бүтін оннан бес алтыдан нөл жарымды азайтатын болсақ әрине бес жарым қалады мінекей сонда әлиханның бастапқыда ойлаған саны бес бүтін оннан бес саны болып тұр мінекей балалар бүгінгі видеомыз осы пайдасы тиді деген ойдамын дәл қазір видеоны көріп отырған ә, шығарсыздар аяғына дейін бәрі түсінікті болды деген ойдамын достарыңызға жіберіңіздер каналға міндетті түрде жазлыңыздар қоңыраушаны басып қойыңыздар тжб видеоларын өткізіп алмас үшін сіздермен болған заңқарағай келесі кездескенше